Бекінісі сауда-саттықтың басты пункттерінің бірі ғана болып қойған жоқ. Ол сонымен қатар экономикалық және саяси байланыстардың қалыптасуына және де шекаралас көршілермен қарым-қатынастың дамуына да әсерін тигізді. Ертіс бойындағы көлдерден тұз табылғаннан бастап, оның жеріне дегенде қызығушылық арта бастады. Сібірдегі орыс халқының саны біртіндеп өсе бастады да, Жәміш көліндегі сауда-саттық гүлдене берді. Қазақ пен орыс халықтар арасында сауда белсенді жүріп жатты. Қазақтар мал өнімдерін ұсынса, орыстар өнеркәсіптік тауарларды ұсынды. Сауда-саттық тек Ресеймен ғана емес, сонымен қатар Орта Азиямен және Батыс Қытаймен де қарқынды дами бастады. Бекініс бұқаралық, қоқандық, ташкенттіктер сияқты түрлі халықтарды тартқан орталыққа айналды. Сібір губерниясының әкімшілігі Семей бекіністеріндегі сауда-саттық арқылы басқа халықтармен арадағы қатынастарын жақсарта бастады. Орыс көпестері Жоңғариямен арадағы сауда байланысынан көп пайда көре бастады. Ал 1748 жылы арнайы айырбас сарайлары тұрғызыла бастады. Жалпы Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаевтың биыл Семей қаласын тарихи орталық деп жариялауы бізді өте қуанышқа бөлейді. Әрине, оған ешқандай талас жоқ. Семей қаласының тарихи орталық екені бұл көнеден белгілі. Дегенмен бұны ресми түрде президенттің өзі атап жатуы бұл өте қуантарлық жағдай. Сондықтан Семей қаласының тарихи орталығы дегенде көптеген мәселелерді қозғауға болады. Оның ішінде Семейдің 1000 жылдық тарихы бар деген ғалымдардың болжамы бар. Тіпті көпке дейін біз орыс патшалығының әсеріменен 300 жылдық тарихын тойлай жаздадық. Бірақ анау қимақ қағанаты кезіндегі бұдан бірнеше ғасыр бұрынғы тарихты жоққа шығара алмаймыз деген ғалымдардың дәлелдеуіменен Семейдің 1000 жылдық тарихы бар қала екені, даусыз екені бүгінгі күнде дәлелденіп отыр. Енді біздің Семейдің облыстық тарихи өлкетану музейінде осыған байланысты көптеген мәліметтер бар деп айтуға болады. Бүгінгі күні осы Семей қаласының тарихына байланысты менің айтайын деп тұрғаным, 19 ғасырдың аяғы, 20 ғасырдың басында Семей қаласы ірі сауда орталығы болды. Осы сауда орталығының болғаны жайындағы тек қана жай әңгіме емес, фотосуреттер, құжаттар, экспонаттар біздің музейде көптеп сақталынған. Бұл әрине біздің Семей қаласының сауда орталығы болғаны, Қазақстандағы ең ірі сауда орталығы болғандығын дәлелдейтін құжаттар. Енді солардың біразына мен нақты тоқтала кететін болсам, 19 ғасырдың аяғы, 20 ғасырдың басында кезінде Қазақстанның астанасында болмаған 4 банк жұмыс істеген. Волгокамск банкісі, Сібір сауда банкісі, мемлекеттік банк және Артамонов банкісі. Міне осы банктер жұмыс жасаған, ал осыдан ақ белгілі банктер ақша айналымы, ірі сауда орталығы болған жерде көп болады. Біздің Семей қаласында ертеден сауда өте жақсы дамыған қала. Батыс пен шығыстан сауданы жүргізіп, соларды бірмен бірін байланыстырып тұратын бұл 9 жолдың торабы деп текке айтылмаса керек. Семей қаласына Ресейге, ары қарай Қытайға, Үндістанға, ары қарай шығыстың көптеген елдеріне біздің саудамыз жетіп отырған, және ол жерлерден бізге де көптеген тауарлар әкелініп отырған. Біздің қазір музейдің қорында Қытайдан әкелінген фарфорлар өте көп, Ресейден әкелінген ыдыстар, күміс ыдыстар, фарфор ыдыстар, сонымен қатар тұрмыстық заттар, сол кездегі ақша айналымындағы ақшаның түрлері біздің музейде сақталған. Енді жаңа айтып өттім ғой, банктер жұмыс жасаған, сол банктердің бірнешеуінің есептік кітапшалары біздің музейде сақталған құжат ретінде.
фотосуреттері сақталған, сол кездегі банктың қызметкерлерінің фотосуреттері сақталған. Міне осының барлығы осы Семей қаласының ірі сауда орталығы болғандығын айғақтайтын мәліметтер. Енді солардың ішінде Артамонов банкісі, Сібір сауда банкісі, Волгокамск банкісінің ғимараттары осы Семей қаласының орталығында орналасқан. Өкінішке орай бүгінгі күнде ол ғимараттар жоқ, бірақ мемлекеттік банктың ғимараты қазір біздің Семей қаласындағы Қайым Мұхамедханов көшесінде орналасқан Қаржы экономикалық колледжі орналасқан ғимарат. Бұл сол мемлекеттік банктың ғимараты болған. Бұл мемлекеттік банктің ғимараттың фотосуреттері мен құжаттары біздің қорда сақталған. Жәрмеңке сынды сауда орындарының Қазақстан аумағында ғұн дәуірінен бастап ұйымдастырыла бастағаны тарихтан белгілі. 19 ғасырдың 30 жылдарында Қазақстанның көптеген қалалары мен елді мекендерінде жәрмеңкелер көптеп ашылды. Солардың ішінде Семей қаласындағы жәрмеңкелер қазақ жеріндегі сауда айналымының өсуіне, айырбас көлемінің артуына ықпал етті. Ресей, Қытай, Моңғолия және тағы да басқа мемлекеттермен сауда байланыстарын жүргізуде Қазақстанның әр түкпіріндегі Қоянды, Қарқаралы уезі, Шар, Семей уезі жәрмеңкелері маңызды рөл атқарды. 19 ғасырдың ортасынан бастап жабылғанға дейін Қоянды жәрмеңкесі Қазақстанның саяси, әлеуметтік және экономикалық қалыптасуында ерекше орын алды. Жәрмеңкенің ақша айналымы жыл сайын өсіп отырған. Жаздық және күздік болып бөлінетін жәрмеңкелер саны 19 ғасырдың соңында Семей облысында 14-ке жетті. Олардың ішінде ең ірісі болған Қоянды жәрмеңкесінде мемлекеттік банк бөлімшесі, почта, телеграф жұмыс жасады. Семей қаласында ірі жәрмеңкелер жиі ұйымдастырылып тұрған. Жәрмеңке деген ол кезде жалпы біздің қазақ халқы ауыл шаруашылығымен, мал шаруашылығымен айналысқан. Енді мал шаруашылығымен айналысқаннан кейін малдың өнімі, ет, жүн сияқты міне осыларды жәрмеңкеге шығарып отырған екен. Жәрмеңкедегі жаңағы қой сату, жәрмеңкедегі жүн сату, немесе жүн сатып алу, содан кейін жәрмеңкеде тағы да басқа сатылатын өнімдердің фотосуреттері біздің музейде сақталған. Енді жәрмеңкеде біздің мәліметтерге қарасақ, тек қана ер адамдар емес, әйел адамдардың өздері көп атсалысқан екен. Себебі жәрмеңкедегі жаңағы азық-түлік тауарларын сатуға, немесе біздің Семей қаласында тұз өндірілген, одан кейін кір сабын шығарылған екен, тері өңдеу зауыттары сол кезде жұмыс істеген. Міне осыларда тек қана ер адамдармен емес, әйел адамдарда қосыла жұмыс істегені фотосуреттерде көрінген. Сонымен қасар тіпті қарапайым сол жәрмеңкелерге шығарылатын жаңағы қап дайындау жұмыстарын көбінесе әйел адамдар атқарған. Міне осылардың барлығы біздің музейде құжаттар мен фото мәліметтермен берілген. Енді Семей қаласының ірі сауда орталығы екені ол тек қана Қазақстанда емес, ол алыс жақын шетелдерге де белгілі болған. Біздің Семейде жаңағы айтып өттім, Ұлы Жібек жолы осы Семеймен өтетін болған. Сол кезде тіпті Семей қаласының таңбасы болған. Онда түйе, жарты ай, жұлдыз, патша тәжі бейнеленген белгі болған. Бұл белгіде жаңағы түйе караван дейміз, сауда керуен жолын көрсететін белгі болған. Ендеше сол Семей қаласының сол кездегі таңбасының өзі осы Семей қаласының ең ірі сауда орталығы болғандығын айғақтайтын бір дәлел деп айтуға болады. Енді Семей қаласындағы сауда-саттық өте ерте дамығандықтан ол тоқтап қалды деп айтуға болмайды. Әлі күнге дейін біздің Семей қаласы Қазақстандағы ең ірі сауда орталықтары орналасқан, базарларымен, жәрмеңкелерімен атақты деп айтуға болады. Енді осы ірі сауда-саттық орталығы болған жайында тағы бір айта кететін мәлімет, ол Семей қаласында Плешеев дүкені, Бардыгин, тағы да басқа көптеген ірі көпестердің
бай адамдардың сауда орталықтары болғандығы, олардың фотосуреттері, жаңағы және бір ғана бағыттағы сауда орталығы емес, бірнеше жаңағы қазір біз ойлаймыз ғой, азық-түлік тауарлары, ауыл шаруашылық тауарлары, немесе жаңағы оқу құралдары сатылатын дүкендер кейіннен ғана пайда болды. Жоқ, сол кездің өзінде мына біз фотосуреттерге қарап отырсақ, мына Бардыгиннің канцелярлық дүкені деген фотосурет бар. Ендеше сол кездің өзінде азық-түлік, ауыл шаруашылық тауарлары барлығы бөлек-бөлек сатылған ірі-ірі сауда дүкендері осы Семейде орналасқан екен. Олардың көбі қазақ және татар слободасы дейді, сол аудандарда орналасқан. Өйткені бұл Семей қаласының нағыз орталығы болып есептелген осы жерлер. Қоянды жәрмеңкесі өз алдына бір мәдени орталық болған. Жәрмеңкеде әр жылдары қазақ әдебиетінің маңдайалды классиктерін, елдің болашақтағы мәдениет және өнер қайраткерлерін көруге болар еді. Қоянды жәрмеңкесін ұлы ақын ағартушы Абай Құнанбаев, Сарыарқаның атақты Әсет, Ғаббас Айтбаев, Жаяу Мұса, Шөже сынды ақындары өз көздерімен көрген. Болыс билеушісі әрі күйші Тәттімбек Қазанғапұлы, Баянауыл сыртқы округінің аға сұлтаны Мұса Шорманов, ақын композиторлар Біржан Сал, Ақан Сері, Майра Шамсуддинова, әншілер Үкілі Ыбырай, Балуан Шулақ, Әміре Қашаубаев, Жүсіпбек Елебеков, Қалибек Қуанышбаев және басқалар да жәрмеңкеде бір емес бірнеше рет болған екен. Тарихшылар дәл осы Қоянды жәрмеңкесінде 1923 жылдың маусымында палуан Қажымұқан Қытай палуаны, Үндістан, Корея, Жапония мен Сингапур чемпионы Мао Дэнфумен күрескен дейді. Бұл күресте жерлесіміз жеңімпаз атанған. Қоянды жәрмеңкесі туралы естеліктер Қалибек Қуанышбаев пен Шахмат Құсайыновтың Шаншарлар пьесасында, Алексей Брагиннің Прадеды и правнуки повесінде кездеседі. Бірінші дүниежүзілік соғыс кезінде жәрмеңкелік сауда-саттық төмендеп, азамат соғысы жылдарында мүлдем тоқтап қалады. Тек жаңа экономикалық саясат жылдары жекеменшік капиталдың жандануымен Қоянды жәрмеңкесінде қайта жаңғыра бастайды. 1923 жылдан бастап 5 жылдың ішінде жәрмеңке айналымы 5,35 миллион рубльге дейін өскен. Жәрмеңке бір мезгілде ұлы даланың сауда-саттық әрі мәдени орталығына айналды. Ал 1925 жылы Семейлік Степная Правда газетінің редакциясы Қоянды жәрмеңкесінде Ярмарочный вестник хабаршысын шығарып тұрған. Қоянды жәрмеңкесінде бүкіл Сарыарқаның тіршілігі шоғырланды. Жалпы бүгінгі таңда Қоянды жәрмеңкесінен бері сақталған екі бірдей тақия Семей аймағының тарихы бөлімінің меңгерушісі Ләззат Әлжан қызының сөзінше, бұл татар ұлтының бас киіміне тиесілі дейді. 20 ғасырдың басындағы жаңағы жәрмеңкелер өтті деп айтып жатырмыз. Сол жәрмеңкелердің ең атақтысы Қоянды жәрмеңкесі. Қоянды жәрмеңкесінде кейбір деректерде айтылады, бұл жәрмеңкеде тек қана сауда-саттық болмай, сол жәрмеңкеге қазақтың дүлдүл ақындары, әнші, сал серілері қатысқан деген мәліметтер бар. Міне осы Қоянды жәрмеңкесіндегі сауда-саттық жөнінде бізде бірнеше фотосуреттер сақталған. Қоянды жәрмеңкесіндегі мал өнімдерін, жүн өнімдерін қалай сату туралы сатып жатқан адамдардың осы жәрмеңкеден түсірілген фотосуреттері сақталған. Сонымен қатар біздің музейдің қорында осы Қоянды жәрмеңкесінде сатылған тақиялар сақталған. Бұл тақиялардың өкінішке орай нақты кімдікі болғаны белгісіз, бірақ осы Қоянды жәрмеңкесінде сатылған тақиялар көбінесе татар ұлт өкілдерінің нақышында тігілген. Осы тақиялар біздің музейдің ең құнды жәдігерлердің бірі деп айтуға болады. Семей қаласы бір кездері орталық Азиядағы ең ірі сауда орталықтарының бірі болған. Қазақстандағы ең алғашқы су құбыры, тұңғыш телеграф салынып, алғашқы футбол жарысы да осында өткен. Әр кезеңде мұнда ақтар да, қызылдар да билік құрған. Өткен ғасырдың басында қала Алашорда үкіметінің астанасы да болған. Жалпы Семей қаласының көне тарих пен сыр шертетіндігін бүгінде өлкетану мұражайы дәлелмен айғақ бола алады. Жалпы біздің музей Қазақстандағы ең көне музейлердің бірі. Бұл 1883 жылы орыс демократтары Михаэлис, Долгополовтар мен
қазақтың бас ақыны, ұлы ақыны Абай Құнанбаевтың ұйымдастыруыменен осы музей құрылған болатын. Осы музейде сол кезден бастап жәдігер жинақталған. Қазір біздің музейге 140 жылға жуық уақыттың ішінде 136 мыңнан астам жәдігер бар. Жәдігер бар, иә? Дегенмен де ірі сауда-саттық, яғни Семейдің сауда орталығы деп дәлелдейтін жәдігерлердің саны қанша? Онымен шамамен болатын шығар, бір 200-300-ге жуық жәдігер. Фотосуреттерді, құжаттарды, жаңағы жәдігерлерді қосқанда соншалықты болатын шығар. Осы саудаға байланысты. Сондықтан бұл Семей енді өздеріңізге белгілі өте көне қала, көнеден Ертіс өзенінің, Қазақстандағы ең ірі өзеннің бірі Ертіс өзенінің бойында орналасқан қала. Сондықтан Семейдің арғы жағы, бергі жағына сол кезде сауда-саттық жасау үшін қатынап тұратын көлік жағдайы да өте жаңағы тапшы болған. Сол кезде паром арқылы, қайық арқылы қатынасқан бір жағалаудан екінші жағалауға. Одан кейіннен 1927 жылдардан бастап, 30 жылдардан бастап Түркістан Сібір темір жолы салынғаннан кейін осы темір жол арқылы жаңағы дүниенің төрт бұрышына сауда-саттықты жасай алды деп айтуға болады. Ал Ұлы Жібек жолымен қанша елді мекендермен байланысқан Семей? Енді нақты саны белгісіз біздің қолымызда айтылғанда, бірақ көптеген шетелдермен, Қазақстанның барлық аумақтары, ал көптеген шетелдермен байланыс жасаған. Ал біздің қорда Қытайдан әкелінген фарфорлар, содан кейін Ресейден әкелінген ыдыстар жәдігер ретінде сақталған. Бұл енді нақты дәлелі ретінде айтылатын. Қазірде мұражайда Семейдің бірнеше ғасыр ширегінде ірі сауда-саттық орталығы болғандығын дәлелдейтін 300-ге тарта жәдігерлер, құжаттар сақталған. Ал Семей аймағының тарихы бөлімінің меңгерушісі Ләззат Әлжан қызының сөзінше, бұл мұражай үшін баға жетпес құнды зат екендігін алға тартады. Жалпы жаңағы сауда-саттық өте жақсы дамыған кезеңде біздің банктердің есеп шоттары сақталған біздің экспозицияда. Сонымен қатар осы көптеген дүкен иелерінің құжаттары сақталған. Солардың ішінде мен сіздер көріп тұрғандай Сағадиев дүкені, Бардыгиннің дүкені, Плешеевтің дүкені, мына жерде көптеген адамдардың жеке меншік дүкендерінің құжаттары сақталған. Және сол кездегі банктегі сауда айналымындағы ақшаның түрлері, күміс ақшалар, монеталар сақталған. Жаңа айтып өттім, Ресейден әкелінген күміс ыдыстар, шаруашылық тауарлары, сонымен қатар Қытайдан әкелінген мынандай фарфор ыдыстар біздің қорда өте көп. Әрине, біздің қорда Қытайдан әкелінген фарфор ыдыстардың көптігі сондай. Біз жеке музейде кезінде осы фарфор ыдыстарға арналған жеке көрме ұйымдастырған болатынбыз. Мына жерде өте құнды Ресейден әкелінген күміс, алтын жалатылған қасықтар, сонымен қатар жаңағы айтып өткен банктердің есеп шоттары, құжаттары сақталған. Бүгін бағдарламамыздың Семей ірі сауда орталығы бөлімінде қаламыздың тарихи өлке екендігін тағы бір мәрте дәлелдеп, кеңінен пайымдап бердік деген үміттеміз. Сіздермен болған Айда Ахметбек, амандықта, жүздескенше.